есебің шығармайсың ба? Мен не істеймін шығарып? Сен мен көшіре салам. Қалай көшіре саласың? Оған екен көмектесесін шығарсың, өлінші өлінші. Әлде ондайың бар ма? Мен есебім шығарып боламын да, сосын қайтам. Қайт. Апай, мұнда қайтқысы келетіндер бар екен. Қайтқан емес. Апай, мен шығарып болдым. Тоқта, Алдабергенов. Бұл саған сен үйреніп қалған 11 ай емес. Бір есептерін шығарғанға мәз болып, үйге қайта беруші едіңдер сендер. Сосын мен аңсар ағайын емеспін. Ештеңені түсінбей, үйге жібере салатын. Шығарып болсаң, асықпа. Мен саған қазір тағы да есеп берем. Міне, мына беттен, мына беткеден шығар. Қош келдің. Жарет. Таныш. Таныш. Сәл жоғары. Оңға. Сәл жоғары. Ей! Жәй! Онсыз да көңіл күйім жоқ. Ауырттың ғой? Осылай ма? Е. Жігіттер, Ерғалым көңіл күйіміз көтеретін сияқты ғой. Әзіл жазып жатыр. Әзіл? Ойлар. Жүр бар, көл. Қаны, берші көрейін. Сендер күлесіңдер. Енді әзіл күлі үшін ғой. Соны айтам. Ұяламын дегенім ғой. Ұялатын несі бар? Бір күні бір тасбақа кафеге келіп, бір стакан су алып кетіпті. Екінші күні келіп, тағы да су алып кетіпті. Үшінші күні келіп сұраса, даяр су құйып тұрып, тасбақа осы сен күнде су алып кетесің. Не істейсің оның десе, тасбақа, тездетші бауырым, үйім өртеніп жатыр деп. Ей, қиял, мұнан ешімге көрсітпе? Ұят болып. Сол. Мә, жүр массажын жасы. Қиял. Өзің қиял де. Ал. Рахмет. Сұлдан? Ау. Сен шұлықтарын не істедің? Сәт жүрдің бе? Біттім. Тағы да алдым. Интернатта өтетін заттар сату керек екен. Неге? Өткені мен бір кітапта оқыдым. Аудиторияның қажет түрбіне қарай сатты деген. Ал мен аудиторам кім? 999 теңгелік курс ашып алсаңызшы, досым. Кеч. Ерғалым кетеді, бөлме тып-тыныш болып қалдым, ә? Ол барда да осында еді ғой. Қош қайта бір тірі жанның жүргенін байқалатын еді ғой. Қазір қарашы тап, мұнашы. Кейде Ерғалым түсіме көреді. Көзі сонды мәс, билеп маған, мәрлен келсеңші деп. Кетші, ұйықташ. Өз кетіп қалды ғол. Кесесің оны. Де бір, өз біледі ғой. Мәрлен. Тұра салдың. Дұрыс көрін, үш жыл тұрдық.
Қалайсыңдар? Сәлем, қалайсың? Жақсы. Сабақтарың қалай болып жатыр? Сол баяғыдай өзіңде қалай? Жаңа сыныпқа үйрендің бе? Иә. Тек аңсар ағайдың жоқтығы болмаса, бізде бәрі бұрынғыдай. Жарайды онда. Ас болсын. Қыздар, қиналып жүрген сияқты, иә? Біздің директор аңсар ағай жайлы қайдан біліп қойды екен? Біреу айтып берген шығар. Біреу айтып деген қайдан шығар олар? Ағайдың өзі барып сұраған болса ше? Өзі айтып бермейді ғой бар. Бір амалын қарастыру керек. Ағайды қайтару керек. Қалайсың? Тәрбиешілерін тағы ауыстырыпсыңдар ма? Кече. Ашылысың ба? Сеніңсің шығар сол. Менің? Сендердің ағайларыңда менің не шаруам бар? Онда бұл тақырып не үшін қозғадың? Жай? Ерғалым шақырып алды. Не үшін араларыңа қоспай жүрсің бір? Бір сатқындығы жасаған адам екінші рет жасайды дейді ол. Сатқындыққа Ерғалымның қандай қатысы бар? Жарайды айтайын. Жаңа ағайыңның кім үшін шыққанын білгің келді ол. Міне саған жаңа. Салмай жүрміз ғой. Білем, сыныптан ауысқаным ұңғайсызда болды. ұңғайсыз дегенің аз болады сен, түсінің бе? Түшбек, мәз жүргеш. Кел ау. Сонда да бұрынғыдай араласып жүре берейкші. Ерғалым, Жамбылдан естігенің рас па? Мен Әлхан не айтып тұрсын, мен де түсінбей тұрмын. Өтірік түсінбеген деп ұмаш. Ағайды айтам. Рас па, жоқ па? Рас. Жайма сен. Ағайды не кінәсі бар? Не болды, Әлхан? Ағай жайлы айтып қойған осы. Менің күдіріс болмады. Қайда соны түсінгеніне рахмет. Майың бар екен әйтеуір. Мен кешіңдер. Қойшы. Өткенде ол жарысты лақтырып кетті. Енді мынау. Мен сендерді лақтыру үшін ауыс дейсің бе? Мен шынымен де асыңызбен жақсы араласып кетемін деп ойладым. Ақымақсыз. Олар сені алдап соқтың болды. Жарысты қойшы.
Ағайдың не кінәсі бар, соны айтшы маған. Не үшін айттың оны? Сендер түсінбейсіңдер. Нені түсінбейміз сендер? Сендер қашанда елдің назарындасыңдар. Біреумен арлашу үшін қат күш салып керек емес. Бәрі өз бағыммен бола береді. Ал мен ше? Мен де мүлдем басқаша. Жамбыл мен алдап жүрген білік дейсіңдер ме? Ағай жұмыстан шығарсын. Жамбылдар сен шын мен де сыйлап бітет деп ойладым ба? Енді бізге кім болады тәрбиеші? Білмеймін. Тәрбиешіні сырттан әкелемеген. Әлде мектептен қоя ма екен? Болмаса, мен баласынан кесендерге тәрбиеші. Менің ойымша сырттан әкеледі. Өйткені біздің мектепте бізге ешкім тәрбиеші болғысы келмейді. Сынып, осы аңсар ағайды. Жайдан жай жібере саламыз ба? Меніңше ол кісіні қайтаруымыз керек. Оған қоса Ерғанның кесірінен болса мұны өзіміздің мойнымыз қалуымыз керек шығар. Жібек, оны бәріміз біліп тұрмыз. Қалай қайтарасыңдар оны? Әлде біздің арамызда министр бар ма? Онда былай істейік. Плакат қаңсар ағай оралсын деп жазайық та, бәріміз митингке шығайық, айқайлап. Мен үшін айттым. Тағы әкімшілікке барып, ашық жариялайық онда. Жоқ, ең болмаса мектептер жасай берейік. Бірақ дайын болыңдар. Инстаграмда біз хит боламыз. Республикалық мектептің оқушылары ашық жариялапты деп. Не, Динара, мынау контент болса. Жігіттер, қойыңдаршы қалжыңдай беремін. Оданша ойланайық, не істеуге болады, дұрыс па? Бұрынғы тәрбиешілер, ол жай мінезіміз үйлеспеген соң кетіп қалды. Я, біз сен ақсылдан тазамыз ғой. Сұлтан, адамның ашуына тимей тұныш тұр. Батырсың баш. Қыздар жігіттер онда. Бұлай істейік. Осын айту үшін жиналдыңдар ма? Көріп тұтыңдар ғой. Менің алдымда қаншама құжат жатыр. Сендерсіз де шешетін менің мәселелерім жетерлік. Оның үстіне тексеруші келе жатыр. Уақыттарыңды алмай, сыныптарыңа барыңдар. Апай, біз дұрыстап тыңдаңызшы. Біз ағайға кәдімгідей бауыр басып қалдық. Сендер бауыр басып қалды деп шақыра салатын. Мектептің заңы ойыншық па? Болмайтын әңгімен айтпаңдаршы. Онсыз да мен өз басым ауырып, шаруаларымды өз шеше алмай отырмын. Апай, біздің бір өтінішімізді қарастырып көріңізші. Ол кісі бізге көп жақсылық жасады. Жібек, қыз басы мен саған не жоқ? Апай, біз дұрыстап сөйлесекші. Сендер өз айтқан сөз ұқпайсыңдар ма? Апай, мен сізді жақсы түсініп тұрмын. Тексеруші келе жатыр екен, қағаз басты болып бізге қарауға мұршаңыз болмай тұр. Оны да түсініп тұрмын. Бірақ біз мектептің заңды оқушыларымыз. Ал мектептің басты құндылығы ол оқушылар. Сондықтан да сіз біздің өтінішімізді қарастыруға, оны тыңдауға міндеттісіз. Осылай сөйлей бастадыңдар ма? Жарайды. Біле білсеңдер, аңсар ағайларың. Мұғалімдік білімі жоқ. Сендер қанша талпынсаңдар да, мен заңнан аттап кете алмаймын. Онда осы оқу жылын бізбен аяқтап,
Сосын кетсін. Ақыры кетеді екен. Қайтып келіп не керек бар? Апай, біз осы оқу жылын үш тәрбиеші ауыстырды деген атақпен аяқтағымыз келмей тұр. Басына осылай демейсіңдер ме? Жақсы. Онда менің де сендерге қоятын шартым бар. Аңсар ағайларын қайтып келсін десеңдер. Сулифа. Ойна. Ойна. Сулифа. Тоқтан балдар келді. Не болсын мен? Айтсаңдаршы. Қыздар, жігіттер, әңгіме былай. Арғы күні біздің мектепке өткендегі тексеріс қайттан келеді. Естеріңде ғой, біздің кесірімізден төмен баға алдық. Соны жуып шаю керек. Не істейміз сонда? Мектепті жақсы жағынан көрсетеміз. Егер біз тексерістен өтсек, онда директор біздің аңсар ағайды қайтан алып келеді. Базар жоқ. Стратегия дейсің ғой. Ал егер тексерістен өтпесек, онда республикалық мектеп деген атталып тұсайды бізден. Қойш. Біз қалай жақсы жағынан көрінеміз оларға? Біз не тексеретін де білмейміз ғой. Біздің қолымыздан келмейді жігіттер. Қолдан келген күнде де біз ештеңе істемейміз. Сен тыныш жүрсең болды, Марлен. Сұлтан, қойш. Біз сондай адамбыз, тұз жүйең. Әңгімен бар сода. Қайсы заманы? Бәрін бергендер. Қысқасы, біздің сынымыздың тұзы жеңіл. Әрдайым бір бәліге ілгемізде жүреміз. Сондықтан Сұлтан айтпақша стратегия құру керек. О, мысалға, мынау мен, Алихан. Өзімнің кемшілігім бар, ол артық қылам деп үнемі тыртық қылам. Сондықтан да маған артық жақсылық жасау, ол қажет жоқ дүние. Я, сен дұрыс айтасың. Қыздардың басы беттейін деп беттеген жоқ па? Сол сияқты бізде әдей жасамаймыз да, бірақ ұстап қала береміз. Сендерде этика деген жоқ, е? Қашанға қыстырасыңдар соны? Міне, біздің жоспарымыздың ең бірінші тармағы осы. Мәрлен мен Сұлтан өздерінің артық пікірлерін тыю керек. Қанша іштерің жанып, күйіп бара жатса да, артық пікір айтпаңдар. Өйткені оны тексеруші естіп қалуы мүмкін. Енді Динара. Динара ол үнемі өзім TikTok-ын сырып, жаңа идеялармен келеді, сонымен қатар жаңа бәле іздеп біледі. Сондықтан да Динара бір күнге сол әдетіңді тыя тұр. Оның қандай зияны бар? Ол менің хоббиім, онсыз қалай жүремін мен? Хобби тұрмақ, сөйлей алмай қалдық қой. А десек, басымыз бәле қала ма деп. Динара, жарайды десеш, ештеңе етпейді бір күнге. Жарайды ал. Енді Бекзат. Мен еш жаманым жоқ. Бек, сен мүлдем көрінбе. Болды. Алихан, маған бір идея келді. Мхм. Тексеріс бізге кеттек бір ғана жағдайда жақсы пікір қалдыру мүмкін. Айта бер. Ол алдында біз жайлы теріс пікір де кетті. Оның қазір миының фокусы біздің де кемшіліктерді ғана көреді. Міне сондықтан да біз оның миына бізге қатысты дофамин бөлу керек. Сол кезден бастап ол біздің жақсы жақтарымызды байқап бастайды. Ал оған дейінгі әрекеттерінің барлығы бекершілік. Бірақ мұнда бір сұрақ бар. Біздің мектеп басқалардан қарағанда қандай ерекшелігі бар? Міне соны табу керек. Дұрыс айтады Аманат. Біздің мектепте бар, бірақ басқа мектептерде жоқ. Ол не? Үстімізден шығатын асхананың иісі ғана жар, дос. Мен білем. Жыр шұғыла ғой. Менің бұрынғы мектебімде ондай болмаған. Осында келіп көрдім, күнде таңертең оқушылардың сахнаға шығып өлең оқыған. Дұрыс айтады. Менің мектебімде де ондай болмаған. Біздің мектебіміздің ерекшелігі осы. Күнде біздің оқушылар сахнаға шығады, өзін емін еркін ұстайды. Сахнаға күнде шықсан, сен оратор боласың. Ал оратор деген ол лидер, көшбасшы, дұрыс па? Осын қолдану керек. Досым, шын айтшы.
Жібек айтқаннан кейін эврика болып тұр ғой мына нәрсе саған. Ей, қойшы. Ей, қойшы. Онда сол күнгі жыр шұғыланы керемет етіп өткізу керек. Иә, сол күнді бір ақынның шығармашылығына арнай, мысалы Мұқағали Мақатаев. О, онда мен бүгін барып төменгі сыныптарға айтайын, тапсырма берейін. Олар бір әрбір сынып бір поэзияға композиция жасасын. А, сонда бір өлеңнің мағынасына қарай қойылым қою керек, иә? Ерекше кеш болады, жігіттер, қыздар. Бірақ бұл тек қана біріншісі. Екіншіден мектепке тазалық жұмыстарын жүргізу керек. Әлі кезгелі Бәрі де бәр өзгерер, өмір өзгерер, оны көз көрер. Бізге кез келер, таңданар әл өзгелер, сенім болса егер, алға жетелер. Оу, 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 оу. Өзгерер бізге кез келер оу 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 Бауырым Асалаңызға. Көңіктер жібересің, уағалейкум ассалам. Иттер жіберу керек. Оталмай жатыр маға? Иә, оталмай жатыр. Болды аға, сіз отырмаңыз, мен артынан интервьюді қатырамын ғой. А, кеттік. Бір, екі, үш. Бауырым, көп-көп рахмет. Жүр жетіп. Жоға, мен мына жерде тұрам интернатта. Жолыңыз болсын, рахмет. Өзің бара салам ғой. А, жарайды, рахмет. Ахат жақсы. Сау бол. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, көп күтіп қалдыңыздар ма? Жоқ, аса күтпедік. Күтпегенде енді қашан келеді деп күттік қой сол. Жақсы, жоспар бойынша мен алдымен құжаттарды бастайын, одан кейін сабақтарыңызға кіремін. Қазір бізде таңғы жиын болып жатыр. Соны көрейік. А ол жерде не істейсіздер сонда? Қазір түсіндіремін, жүріңіз. Поэзия, менімен егізбедің. Сен мені сезесің бе, неге іздедім? Алауратқан таңдардан сені іздедім. Қарауылтқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан. Бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан. Шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да. Ақша бұлттан іздедім. Мынандайды бірінші рет көріп отырмын. Сен бе дедім ақ нөсер ашу. Күнде таңертең осылай бола ма? Қызыл қызыл шұғыла. Әр аптада әр ақынның шығармашылығына арнаймыз. Оқушылардың сабақ алдында серігіп қалуларына, әрі көпшілікпен жұмыс істеп үйренуіне септігін тигізеді. Енді шығармашылық өсулеріне жақсы ғой. Қызық, жақсы дүние екен негізі. Мен де тексер залында бір серігіп қалдым. Жақсы болған. Жүректерден іздедім дүрсілінен. Сен іздедім сезімге ұшырапта да. Сен әдейі соңына қалдырдық. Сондықтан өз өлеңді жақсылап, әнерлеп оқ. Жарай ма? Жігіттер, мен бірақ сөзімді ұмытып қалдым. Сен ұмытпа, кинал.
Мәрлен, онда сен де шық бірге. Ұмытып қаса көмектесің. Құмайын мен шығамын. Е, Ансар ағай үшін. Ағай үшін. Жарайды. Ана тексер үшін түріне қарасаң, біраз да фамилдер бөлім жатқан сияқты қой, ә? Осы қарқымыз тау керіп. Тексер үшінің отырғанын білмей ме? Білмейтін сияқты. Жарайды іштен кетпейді, бәрі бір алдында отыр ғой. Жоқ, бәрінің отырғаны дұрыс. Сұлтан, сен барып есікті күзетші. Ешкім шығып кетпесін. Құпат. Сұлтан, тоқтан. Ешкім шығып кетпесін. Шықпайды. Жүрегіме жүк артып жүргенімде, қажыдың ба байқысым, білмедің бе, шайпау тиіп шаршатып кім көрінген, уландың ба білмеймін, кірлендің бе. Неге айтпайсың? Тұрғанша бос қойған. Бері соққан пендеді есі жарын, тамырымда туылады есі лағын. Құл жүректің білмеймін, несін алдым. Шо, дәрігер, орын атпа басқа жүре. Басқа өліпті жасама басқа шәлеп. Ағай, негізі түтінге аллергияңыз бар ма еді? Иә. Осындай бар болған. Не істеу керек? Дәрігер шақырайық. Жоқ. Сәлден соң өзі басылады. Болмаса, мектептің медпунктіне барайық. Жоқ, рахмет. Е, ағай, оғай, ол жерге бармай қойыңыз. Ол жақта іштің дәрісінен басқа ештеңе жоқ. Көп сөйлемеші, иә? Жүріңіз, барайық. Әкеліңіз. Әбілай қарай. Әмірлен, не дек келістік? Айтық қардық сөйлемендерші деп. Сен не деп айттың? Артық жасамай, орнымен жасайық деген сен емес пе? Соны айтам. Көрттірсің сақынада жылап тұрған. Немінегі түтін қосып жүрдің? Қойлың қойып берек деп едің, өзіңе қойын қойып берді ғой. Е? Жоқ, дәрігер орнатпа басқа жүрек. Басқа дүліпіл жасама басқа леп деген жерінде. Ағай, кәдім күдей қосып кетті. Қош, кім айтты оны? Жоқ, сөз... Бала айтты да? Қала айтты оны? Е, бала... Түсіндірсейші. Алихан, көңілің түсірмеш. Сенің еш кінәң жоқ қой? Жоқ, жігіттер дұрыс айтады. Өзім айтып ап, өз-өзіме қарсы шықтым ғой. Болған іс болды. Енді біз бір амалын ойластырамыз.
Түсінбеймін, неге үнемі осылай болады? Сен миыңа сондай тапсырма бергенсің. Сен жақсы нәрсені ойласаң, жақсы нәрселер болады. Енді пайдасын көріп жатқан жоқпыз ғой. Көріп жатпасаң да жақсы ойла. Қандай жағдай болмасын, тексеруші жақсы баға қояды. Еңбегіміз елінбей қалмайды. Осылай ола. Жәре ма? Алихан, мен тыңдаш, маған сен. Жәре, тұрсам. Ақылды өзі. Қолдау деген тегін қой сұрасаңдар. Деп олдар сақты сөйлейін ба? Қойшы, қалдыңдамай, қойшы. Бізді біреу дуалаған сияқты. Бәрі кері кетті ғой. Дуалаған ештеңесі жоқ. Керісінше аңсар ағай, енді анасыныпқа жібере көрмеші деп тілеп жатқан сияқты. Кейде үлкен белгілерге қарамастан тыраштана беру көп энергияны алады. Одан да тоқтап, шегіну молырақ пайдасын береді. Ағай, кешіріңіз. Біз негізі психолог шақырмаған едік. Үйіңізге қайта бересіз бе? Негізі біз үлкен қателік жасадық. Нысанымыздың кім екенін білмей жатып, жоспар құрдық. Тағы да бір философ келді. Егер біз оның кім екенін, қандай адам екенін білетін болсақ, бұндай жағдай болмас еді. Қайсы? Үйленген екен. Екі баласы бар. Қарағандыда дүниеге келген. Мүмкін туған жер туралы бір қызықты мәлімет бір нәрсе ойлап табамыз. Бірақ қойшы, болмайды. Мұнан қара, қызын тауып алдым. Қайсы? Мирас жүгіріп шығып жүр екен. Бірақ ол бізге не үшін керек? Басқа малын табу керек. Қыздар, жігіттер, сендерге бір қызық айтайын ба? Айтпай-ақ қой. Жаңа, сылқ етсең бе? Онда айта бер. Жаңағы тексерушімен таңертең бір қызық жағдай болды өзі. Мен сол әдеттегідей жүгіруге шыққан ғой. Сөйтсем, көлігі бұзылып қап, соған көмектесіп жүр. Бекзат, сен неге бізге оны ертерек айтпағансың? Сен арқылы жоспар құрушы едік. Ой, қойындар, мен не істей аламын жерде? Енді сен көмектестің ғой. Көмектескен дейін көзіне гүл болып көрініп қалдың да, сені гүл құсатып сұна беретін едік. Султан, мен оны басын алдыратын не қызым ба не саған? Шын ғой? Көріндер ма мынау бейтепке жаны ашымайтын жігіт мынау? Қойшы, Сұлтау. Алихан, сен не ойлайсың? Мүмкін шынымен Бекзат арқылы жоспар құрамыз? Иә, келсем былай істейік. Мынаның басына панчик орайық та, тексерушінің алдынан шығара берейік та. Сетик, сетик. Мәрлен, қоясың ба әлде қойдайын ба? Қоямын. Күлкілемес жігіттер. Алихан, не айтасың? Негіз жібек, бізде ақыл есі бар жігіттерміз. Не қыса? Досым, сен білмейді екенсің ғой. Қазір жібекке Алиханнан басқасының бәрі қыз болып кеткен досым. Сол сияқты. Сендер тым көп сөйлейсіңдер. Осы уақытқа дейін бір дұрыс әңгіме айттыңдар ма? Айтатын әңгімелерің дым дәм тұзы жоқ. Сондықтан сендерді елемейміз де. О, айналайын, өзіне әңгімесін дәм тұзы бар жігіттерін айт. Жігіттер, меніңше шын менде ештеңе істемегеніміз дұрыс сияқты. Сонда берілгеніміз бе? Осы жол тұзы татымай қалған сияқты ғой, жібек. Көзге көрініп тұрған кемшіліктеріміз алдын алайық болды.
Сәлеметсіздер ме? Амансың ба, Рейхан? Не болып қалды? Не шаруа? Апай, бүгін бізге тексеріс келіп білесіздер. Білеміз. Барымыз салып соған дайындалып жатырмыз. Иә, соған одан да жақсы дайындаластыр ғой. Бастық болайын дедің бе? Осы мектепте қызық бәрі. Бас-басына бір-бір би. Жоқ, апай. Бізде анда-санда сорпамызда тұз болмай қалушы еді ғой соны. Бүгін тұзын қосып дегендей. Әлихан, ол тұздың мөлшері жоғарыдан солай өлшеніп келеді бізге. Соған сен мен енді үйретпейтін шығарсың. Жоқ, апай, үйретпейм ғой. Жай бәрі мектеп үшін. Тұз дейді ғой. Келесіде ұнамаса бермей қоям. Жоқ, апай, ұнайды бәрі. Ұнайды. Жай, мен ренжімеңізші. Бар, бар, бар. Біздің шаруамыз өте көп онсызда. Қыздар мен апаймен келісе алмадым. Өздерің бүгін кезекшісіңдер ғой. Тұзын қосып беріңдер, жарай ма? Бұлай қарай. Азып болсын қыздар. Жүріңіз емін ажық қарай. Қыздар. Келіңіз отырыңыз ал. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Бұл арнайы Ләззат апайымыздың бүгінгі сорпасы. Азып болсын. Рахмет. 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 Ауыңыз ас болсын. Сәлеметсіздер ме тағы да? Сәлеметсіздер ме? Жаңа болған жағдай үшін біз бәріміз кешірім сұраймыз. Біз білмей қалдық. Жарайды, ода тұрған ештеңе жоқ. Бәрі жақсы. Жалпы бәрі дұрыс қой, аға? Дұрыс, иә. Жақсы. Иә, бәрі жақсы. Бара тұрыңдаршы, біз тамақ ішіп. Қазір апай, Қанағат ағай. Қанағат Айбекұлы. Кешіріңіз, Қанағат Айбекұлы. Ағайсыз Қарағандыдан екенсіз ғой. Иә. Мен де сол жердемін ғой. А, рас па? Иә. Өзіңсің бе? Өзінен. Қой. Иә. Мен де сол жердікімін ғой. Қайықшам ауданынсың. Апай, сіз де Қарағандыдан емессіз бе? Жоқ, мен Семейдемін. Біз енді мына түскі асымызды ішіп алайық, иә. Содан кейін танысып үлгересіңдер. Барыңдаршы. Ләззат апайдың тамағын ішейік. Иә, иә, алыңыз, алыңыз, алыңыз. Ағай, тоқтай тұрыңыз. Негізі бізде қонақтарға арналған арнайы ыдыс бар. Соған салып берейін бе? А, жоқ, ода тұрған ештеңе жоқ, бәрі жақсы. А. Рахмет. Иә, иә. Барыңдар. Ас болсын. Иә. Ал, алыңыз. Не болды? Бәрі жақсы, жақсы, бәрі. А. Бұрын бұндай сорпа ішіп көрмегендіктен ме? Иә. Иә. Бәрі жақсы ма сіз деді? Ләззат апай, мына тамағыңызға не болған? Сонша тұз салыпсыз ғой. Тұздысы несі? Көріңіз ішіп дәмін. Не болды? Ішіп көрші іш. Не болғам наған? Тұзын ас салып едің ғой? Сен де салғансың ба?
қыздарым неге ескертпейсіңдер? Мен де сап кеттім ғой бағана. Омбыра, енді бар ғой сендер, ештең істемеңдерші. Түсіндіңдер ме? Болды. Мына бір-ақ күнде мына менің шашымды ағарттыңдар. Қыздар, ақылдасыңдар болатын еді ғой. Ақылдасыңдар болатын еді ғой. Жүріңіз, қазір 11-ші А сыныбына кіреміз. Ардақ Баянқызы мектебіміздегі үздік мұғалім. Физика ма? Жоқ. Мен өзім физикпін ғой. Сол сабаққа кірсем бе деп едім. А, бүгін еш сыныпта физика жоқ. Сондықтан Ардақ апайдың сабағына кірейік, е? Жүріңіз, былай қарай. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ей, сен бағана бала емессің бе? Е, қалайсыз аға? Көлік ше? Е, е. Қанағат Айбегұлы Бекзат бірдеңе білдірді ме? Жо-жо, ештеңе білдірген жоқ. Таңертең осында келе жатқанымда көлігім сынып қалды. Соған көмектескенің бала ғой. А-а-а, біздің мектептің оқушылары деген сонда керемет қой. Көмектерін аямайды. Бекзат, сабақтарын басталып кетті ғой деме, бара ғой. Жақсы апай. Тоқтай тұрш. Алу. Қай сабақ болып жатыр сендерде? Бізде физика болып жатыр. Сіз жаңа ғана физика жоқ деп едіңіз ғой. А-а, сендерде жаңа тапайдың сабағы болып жатыр ма? Е? Е, айтпақшы, еге, 11 әде сабағы бар еді, ой, ұмытып кеттім ғой. Ендіше, онда осы физика сабағына кірейік, 11 А, 11 Ә бәрі-бір емес пе? Е, әрине. Ал, батырым, сыныбыңды көрсете ғой. Е, жүріңіздер. Жүріңіз. Физика болса, жүріңіздер, кірейік. Сонымен тақтаға кім шығады? Бек мұрза? Апай, мен дайын емеспін. Орныңнан тұрып айт. Кешіңіз. Апай, мен дайын емеспін. Отыр. Абдырахманова. Апай, қайталап басын бола ма? Әй, сен неге үйден дайында алмайсың, а? Ана, 2 сағат телефонға өңілмей. Апай, біз үйде тұрмаймыз ғой, білмейсіз бәне. Сен көп сөйлеме. Ана, мектепке келген тексеруші. Сендердің сыныптарыңа кірсе, не істейсіңдер? Ой, бізге кірмейді, апай, сіз уайымдамаңыз. Директор біледі ғой қай сыныпқа апару керек екенін. Ой, білгішім, ай. Сәлеметсіздер. Мектепке келген тексеруші Қанағат Айбегұлы. Отырыңыздар. Сіз сабағыңызды жалғастыра беріңіз. Бісіңіз. Сабағымыз ары қарай жалғастырамыз. Тақтаға шығатын аманат шыға ғой. Қуат бірліктерінің халықаралық өлшем бірлігі ватт. Ол техникада кеңінен таралған. Сонымен қатар оны өлшеу үшін аттың күшімен өлшеуге болады. Бір ат күші 765-те 10-15 ватт. Жарайсың. Отырам. Аружан. Жанат Қасымжанқызы. Рұқсат болса, балаларыңызға бірінші сұрақтар қойсам, қарсы емес шығарсыз. Әрине, болады. Сіз айтыңызшы? Е, сіз. Тұрмыз. Кинетикалық энергияның формуласын айтыңызшы? Мен білмеймін. Жақсы, оңайырақ сұрақ қойын. Энергияның қандай түрлері бар? Кинетикалық. Сосын? Қапшағай. Қапшағай. Сосын болды. Жақсы, отырмыз. Сіз айтыңызшы? Энергия немен өлшенеді? Энергия джоулмен өлшенеді. Өте дұрыс. Энергияның сақталу заңына мысал келтіріңізші? Сақталу заңы... Сіз кітаппен бірдеңе көріп қойдыңыз ау деймін. Мүмкін сіз жауап берерсіз, тұрыңыз орныңызға. Сұрақты қайталап жүресіз, бағай.
энергияның сақталуы заңына мысал келтіріңіз. Мысал дейсіз бе? Байғау ағай, сіз маған осы сұрақты қоймағанда, сіздің де менің де энергиям сақталатын еді. Сіз маған сұрақты қоямын деп, мен сізге жауап беремін деп, уайымдап, екеуміздің энергиямыз кетіп жатыр. Мүмкін басқа сыныпқа барсақ қалай? Жағдайларыңыз бір сыныппен түсінікті болды. Басқа сынып оң тұр дейсіз бе? Рахмет, сабақтарын жалғастыра беріңіздер. Отыра беріңіздер. Масқара. Анау күні түнде интернаттан қаштыңдар. Бүгінгі істерің мынау. Екі балдар кеміптей берілдер. Түсіндер ме? Содан кейін ана... Аңсар. Аңсар, отыр жай сен. Сол ағайларын тұрау... арманыңа сөндіріп от. Оқы мені сабақтарды. Қанағат Айбекұлы, ай, сендерге дауа жоқ екен. Әй, өздеріңмен бірге мен де құрттыңдар. Енді сөгіс жариялайтын болды. Сен энергияң таусылып жүр ме? Көрсетемін мен саған энергияны. Білгіш өңкей. Мүмкін басқа сыныпқа барып көрерміз. Жоқ, маған кету керек. Мектептеріңіздің жағдайы мәз емес. Балалар қарапайым сұрақтарға жауап бере алмай отыр ғой. Тәртіптерден ашар. Енді білмеймін, республикалық деген лауазымға лайық емес. Еңбектеріңізде жоққа шығарғым келмейді. Бірақ дәлелдің аты дәлел. Түсінем, тағы бір мүмкіндік беріп көрерсіз. 30 жылдық тарих бар мектеп, қаншама түлек шықты. Заң бәрімізге бірдей. Енді заңнан да құнды нәрселер бар ғой. Жоқ, кешіріңіз. Ештеңе істей алмаймын. Сау болыңыз. Сәлеметсіз бағай. Сәлеметсіз бе. Мен сізбен сөйлессем бе деп едім. Не жайында? Айта беріңіз. Аманшылық па? Сіз кім боласыз? Мен осы мектептің оқушысымын. Жоқ, түсінікті ғой, осы мектептің оқушысы екеніңіз. Не айтайын деп едіңіз? Сізге қалай айтсам екен. Сізбен осылай тіке сөйлескенім үшін оқудан қолатын да шығарым. Бірақ сіз біз туралы жаман ойда қалғаныңыз қаламаймын. Сендер шеттерден тура кітаптағыдай сөйлескенсіңдер, ә? Иә, бұл да біздің ерекшелігіміз десек те болады. Жоқ, не айтайын деп едіңіз, айтыңызшы. Бұл мектеп жай ғана мектеп емес. Иә, кемшіліктеріміз де бар шығар. Физикадан үлгеріміз де төменде шығар. Бірақ сіз дәл сол сабаққа келіп, біз туралы... Жоқ, мен қанша мектепте болдым. Сенде оқушыны бірінші рет көріп тұрмын. Осы біз баяғыда оқып жүрген кезде тексеруші келе жатыр десе, алыстан қашушы едік. Міне, қай мектептен көрдіңіз оқушылардың мектепке жаны ашитынын? Сіз келетті оқушылар күн түн демей дайындалды. Тіпті таңертең болған түтінде сізге арнайы әзірленген еді. Бірақ барлығы керісінше жұмыс істеді. Қысқасы, бұл мектеп бізге жай ғана білім ғана емес, сонымен қатар бауырмалдылықты, төзімділікті үйреткен өмір мектебі. Мен сізге түсіндіре алдым деп ойлаймын. Апай, мектептің лауазымын алып тастайтын болды ма? Иә, алып тастайтын болды. Кешіріңізші, біз бұлай болатынын білген жоқпыз.